Әрі қарай ойыссақ, құмар ойындарына салыну бүгінгі таңда қоғамның өзекті мәселелерінің бірі. Дәрігерлер өңірімізде бұл жағдайға ұрынғандар саны жыл санап артып бара жатқандығын айтады. Жыл басынан бері арнайы орталыққа 4 адам жүгініпті. Ал одан емделу үшін 2 айдан бастап 2 жылға дейін уақыт керек. 2022 жылы психикалық орталыққа құмар ойынан арылу үшін 20 пациент жүгінген. Дәрігерлер жылдам емделу үшін арнайы орталыққа адамдардың өз еркімен келгені дұрыс екендігін айтады. Сонымен қатар барлық жеке басының деректерінде ала келуі қажет. Орталық анонимді жағдайда емдеу жүргізбейді. Емдеу бағдарламасы 3 кезеңнен тұрады. Әуелі медициналық әлеуметтік оңалту бағдарламасы. Оның 3 бөлімі бар. Алдымен науқастың физикалық және психикалық күйін қалпына келтіруге күш саламыз. Барлық кезеңдерде науқасқа мотивация беру аса маңызды. Екінші және үшінші кезеңдерде психикалық жай-күйімен жеті жұмыс жасалады. Алайда ойын құмар жандардың жаңа өмір салтына бейімделуі аса қиынға соғатын көрінеді. Жалпы алғанда емдеу әсері өз нәтижесін береді. Бір жылдан артық емделген науқастардың 25% жақсы нәтижеге қол жеткізіп жатады. Яғни әрбір төртінші емделуші барлық бағдарламадан өткен соң қалыпты өмірге оралады. Ойын бизнесі туралы заңда әр адам өзін 6 айдан 1 жылға дейін құмар ойын ойнауға тыйым салады. Ол үшін ойын бизнесін ұйымдастырушыларға жазбаса өтініш беру қажет. Ол арыз әрмен қарай индустрия және туризм комитетіне жолданады. Жанасыл Серікбол, Евгений Мягченко, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.